Berekeli hoşbetti oturunuzlar. Arnayı sizi sepat gelip jatır eken ağamızğa. Eldin ıstık ıqlasına, eldin osında hoşbetine bögelip jürüp beriniz dep tilek bildiremiz. Hoşbetti oturunuzlar. Турып өзүнүн акаганын бере бул кишиге. Сонтон айыптыңыздар, осун тапшыртууга уруксат этиңиздер. Берекелди. Айыптыңыздар, жамыяктын той, биздин үйүбүздө жамыяктын. Бизде агабыз Ардайы агабызга тулпар менен келип жаткан жайы бар. Келди шаардарыңыздан Макер Оспанов, мен сени сагындым аны мен карсы алыңыздар. Аллаң келдиме шараптын куйдуңга. Жан жолдасын жүрегі өзі ұққан. Алдыңдағы өмір жолын табысуда, жылы сөзбен жақсы тіл табысуда. Талай талант иесі ұстай алмай, өзі салған қоғамның шалғысына. Өзің түскен қоғамда өзің ұста, сөйлей алсаң іштарда сөз сенікі. Өз ортаңда жақсы ой туғызатын, өзіңе тәрт сөзіңмен жылы жақын. Бір қалыпты қысқанат сабырлы сөз, болсын сенде шын адам ұғынатын.
баттасқан кісінің өзіне тік қарап сөйле, кетеді сөзің өтіп. Айтқан сөзін сабырмен аяғын күт, тегіз етін сөз айтпа сезімге тұр. Бет әлбеттен көрсетпей ұстандылық, алдымен қаруан ұқсан біліп, ол қаруын ақылға сыйымды сөз, дәйектені түсіне дұшпандығы. Адам өзі қажетті құндылықты, білім, өнер, мінез бен шыңғылықты, бақыларда қоршаған ортасында зерттеу мен алады тыңғылықты. Өмірінің ең жарқын сәтін егер бос өткізсең, ертерек ақылға кел, күнәһарлық істермен шұғылданбай, кілт тоқтаңыз, оның да сәті келер. Жақсы деген сөз бар ғой, ештен де кеш, құр өкінбе, қамығып, өткен кеш. Алда әлі өмір бар, өзгеруді, дәл бүгіннен бастамақ, сескенбей шеш. Өнер, білім, кез келген адал еңбек, адамзатқа әкеліп пайда бермек, сонда еңбегі ақталып бейнетіңнің, зейнетінде пайдасын теріп жемек. Бәрекелді, өлім сүйер ұл қыздарыңызға қошемет көрсетіп қойыңыздар. Айылым сағынышым орындайтын ол болсын Түкібаева қошемет деп отырыңыздар. Hoşçakalın.
ilgeri Saylauhan ağamızdın ömürdegi şakırtı kompozitor ustazımız түсіріп, өзінің жүріп өткен сара жолын екшелеп, кейінгі ұрпаққа мәнді де мағыналы өмірін насихаттау мақсатында осы кешті ұйымдастырып отыр. Ақын жырлары өз оқырманын ойшылдығымен, сыршылдығымен, тұрақтығымен бауырса, оған жазылған әндер жүрек қылын шертіп, жастық шаққа қайта оралтады. Осы орайда Şerbanu Jelbayeva apayımızdın kos birdey şakırda kelip otur. Orpağıma ulağat ənimen Jamur Dilmuhammed Abzalulu Mirjan ulduarınızda sahna törüne şakıramız. Hoşu bekleyip oturunuzdur.
осындай думанды кешіне жерлесі әрі бауыра Төребек Жәнібек ағамыз келіп отыр. Арнайы жүрек жарды арнау бар екен. Сіздердің қошеметтеріңізбен сахна төріне шақырайын. Ассаламу алейкум, жырсүйер қауым. Біз енді мына екпіндінің тумасымыз, өздеріңіз білетіндей. Бұл бүгінгі шығармашылық кештің авторы Сайлауханның бауырымын. Ауылдасымын, кластасымын, құрдасымын, бөлесімін, бажасымын кетеді. Ақтан ағы жастар деп алды. Бұл енді сәкен бүгін бақыттың шығына шығып отыр ғой құда қаласа енді. Барлық енді бұландай бір сөз бар ғой. Бақыт деген биік шын оған самға ұшып қыранда жетеді, бауырмен жылжып жыларда жетеді деген әңгіме бар. Сәкенге оңайшылықтан келген жоқ бұл жеңіс. Қаншама қиын белестерден өтті. Бірге ешекке мініп жүріп ағыр өтектік босамасы да, түйеге мініп жүріп қой баттық мінекей. Бала кезден оқымай тұрғандар мен білеміз, біз бөлеміз ғой біз. Бір кепенің жаңағы егіз кепе болатын, соның бір бөлмесінде бұлар отыратын, бір бөлмесінде біз отырдық. Асық ойналып. Сөйтіп жүріп оқуға келдік мінекей екпіндіге. Содан бері қарай біргеміз не болғанда да. Насаке баяғы ілгеріде білмеймін қай жылдары екен. Жаңағы алғаш кітабымыздың тұсаукесерін екпіннің мектебінде өткіздік. Оған куәгер болып қатыстық. Енді мынау аудан орталығында өтіп жатыр бүгінгі. Ендігі құда қаласа Алматының төрінде ма жоқ Астана жағында ма соған да куәгер болайық. Шығармашылығыңыз өрлей берсін, деніңізге саулық, отбасыңызға тыныштық дей отырып мына шәмәлі бірдеме арнап келіп едім мен. Соны оқып берейін. Әнші ұстаз ақын Сайлаухан Жартыбайұлының жыр кешіне арнау. Естіліп жатыр ма? Әнің шалқып естілгендей жайлаудан, зор дауысың босанғандай байлаудан, бірақ қырлы сегіз сырлы серісің тау тұлғалы ақын әнші Сайлаухан. Араласып жүйріктермен әлемнің, бұрқыраттың неше түрін өлеңнің, парасатты пайымдарым келешек сөресінде толып тұрар әлелдің. Өмірім бар өлімменен өрілген, ұл қызың бар кер маралдай керілген, бақыттысың пәтипаң бар сендерге әу бастан ақ бақыт кілті берілген. Ардагерсің ел ішінде сыйлысың, есепшісің өзің өте милысың, Құдай берген ақылыңмен ойласып істеп жатсың. Тіршіліктің қилысын білім беріп тәрбиелеп жастарды армандатып белестермен астарды сапар шеккен ақкемедей айдынға өмір жолың екпіндіден басталды. Өр кеудеңе орден медал тағыпсың, жарқыраған жұлдыз болып ағыпсың, талайлардың қолтығынан жетелеп жүрегіне үміт отын жағыпсың. Ақсақалау, неге сонша жанықтың, талайлардың өнеріне қанықсың, талайлардың өлімдерін өтектеп, талайларды ел ішіне таныттың, шежіресін шертіп жүрсің ескінің, бабалардың шақынатып кескінің, әр салаға қолтаңбасын қалдырып, өткізіп жүр жалғанының бескінін. О, бабалар, бүгін міне қараңыз, бағыт түзу шыңға шығып барамыз. Компьютердің құлағында ойнақсап интернетті шулатып жүр балаңыз. Тілегім сол, Құдай өзі қолдасын, жанұяңда жаманшылық болмасын, бақытты бол бұл өмірде, біздермен қара жердің топырағы толмасын, әуендерің ел ішінде шалқсын, аспаныңда әсем ән боп қалықсын, шымырлатып сұлулардың жүрегін тыңдаған жан қорғасындай балықсын. Қыран құстай биігіңді самғай бер, жарысқанда жүйріктермен қалмай кел, басқаныңыздың опырлы бошақтай, тай бурылдай,
төрт ярын талмай келип, тилек айткан мен төрөбөк билип кой, кабырганын бир жерине илип кой, ак ниеттен жазган каты бөлөмүн окуганда эсин алып күлүп кой. Берекелди, төрөбөк агабызга бир кошумча айтып коюңуздар кичинекей. Өтө тамаша. Арнайы сайлоо кунагыбызга жазган туусун эстелик этип сунуп жатыр. Бул да болсо да өмүрдө калатын эстеликтердин бири.